таймас, без без казах таймас, без казах таймас, без без казах таймас, е. Қандар мен мырзалар, сіздер бізді сағындыңыздар ма? Біз сіздерді өте қатты сағындық. Құрметті достар, сіздермен бірге Мырзабек Еркебұлан, Орхан Ғазин Мара. Қызық Таймс бағдарламасы. Біз бастаймыз! Ассаламу алейкум, қадірменді қонақтар! Қалайсыздар! Бір апта бойы күткен Қызық Таймс басталуда. Қош еметтеріңе! Біз бастаймыз, Қазақ Таймс. Бүгін өте қызық болады. Арнадан кетіп қалмаңыздар. Сіз өз еркіңізбен Алматы хайуанаттар паркінің, Алматы зоопаркіне апарып, қаржылай көмек бердіңіз. Қандай сомада? 100 мың евро. 100 мың евро. Бір көре алмайтын адамның сөзімен айтқым келеді. Маған бермей, малға бердің бе деген жа. Рэп оқыған жерше қалай жалпы сіздің флоуға, сіздің жалпы стиліңізге келеме? Оны айтамайым енді. Жаңа Байлер саған текстін бәрін жасып берді, қой қайтын жоғалт алдың ба? Әзілге жолама деп айттым ба жаңа? Ән айтып жүре берді. Еркебұлан, айтшы маған, керемет бизнесмен қандай болу керек? Мен ойымша пысық болу керек, іскер болу керек, және керемет маркетолог болу керек. Керемет. Ал дәл қазір сахнаға шығатын бизнесменнің пысықтығы сонша, еліміздегі ең танымал әншінің атын албаған, және еліміздегі ең талантты әншінің фамилиясын албаған. О, қалай сонда? Қайрат Нұртасының атын албағанда, Димаш Құдайбергеннің фамилиясын албаған. Қарсы алыңыздар! Қайрат Құдайберген! Қарсы алыңыздар! Нағыз Қайрат! Я, құрметті достар, Қазақтың әйгілі батыры Тони Старк айтпақшы, гений, миллионер, плейбой, филантроп Қайрат Құдайберген. Қошеметтеріңіз! Диванға көшейік, ендеше сұхбатымызды жалғастыру үшін ал сіздер шапалақтай беріңіздер, шапалақтай беріңіздер. Негізінде Қайрат біздің досымыз. Бұрыннан бері араласатын досымыз, сөйтседі қанша жыл бойы Қызық Таймс бағдарламасы қанша? 3 жыл ма? 4 жыл ма? 4 жыл болды. Бірақ енді бүгін ғана уақыты босап бізге келіп отыр. Мұна екі өтірік айтқандайын, дұрат. 4 жыл звандап, Марат, қашан шақырасындар.
Жұлдыздарын бәрін өткізіп алайық. Шрот қалғанда сені шақырамыз деп. Даже зоопарктегі жануарларға ақша беріп жүрсің, бізге бермейсің ба хотя бы? Сол кезде шақыратын едік қой. Иә. Сегіз қырлы, бір сырлы жігіт дейді. Мінекей Қайрат осының дәлелі десек те болады. Өзі бизнесмен, өзі блогер. Трендтерді ашып қалсаң телефонда Қайраттың бір суреті тұрады, және астында керемет әдемі жазылған пост тұрады да. Оқисың, соңында жылайсың 100%. Соны жазуға қайдан уақыт табасың сен? Жұмысқа барып кеткенде ана пробкада тұрасың ғой, сол пробкада жазамын. Себебі басқа уақыт жоқ. Тек қана сол себептен Instagram желісі болсын, Facebook болсын, тек қана сол пробкаларда трафикте тұрамын да, сол трафикте тұрған кезде жазамын. Соған қарағанда сіздің жалпы посттарыңыздың жиілігіне қарағанда пробкадан шықпайтын сияқтысыз ғой вообще. Адамдар мен көп деп санайды да желіде, бірақ та жазатын бір-екі пост күніне, сол себептен адамдар енді көп оқысы келмейді. Ана мен көп жазамын ғой. Много букв дейді ғой. Сіздің жалпы осы блогыңыздың ең басты тақырыбы қандай? Ең бастысы бұл жанұя, екіншіден бұл бизнес, үшіншіден бұл мотивация. Жастарда оқиды, одан да мысалы үлкен бір 75-тегі апамыз бар, сол маған постоянно комментарий жазады. Балам дұрыс. Сіздің ең басты фанатыңыз ба? Иә, сол ол кісі тағы да менің бір конкурс өткізгенмін. Жалпы Инстаграмда случайно өзі сол конкурсты жеңіп, кәдімгідей сюрпризді алған. Молодец апа, активный. А сюрприз, қандай сюрприз болды сонда? Духи, манталь. Манталь деген духи, о. Негізінде менің ойымша бұл өте жақсы үрдіс. Еліміздегі танымал бизнесмендер өзінің тәжірибесімен бөлісіп жатқандығы нұр үстіне нұр деп ойлаймын. Yeah. Мен жаңа комментарийлерді оқып шығам, көптеген азаматтар сіздің жазған мотивациялық посттарыңызға қарап жігерлерім жатқанын байқауға болады. Қошеметтеріңіз, достар. Yeah. Бұл шынмен де игі іс. Ашпасаң мақтайды. Қайрат, сіз мықтысыз. Қайрат аға, сізге рахмет. Ол Қайрат Нұртастың страницасы ғой. Жоқ, ол қайрекеңде астына оқып шығам ғой, барлығы мақтау сөз, мақтай береді. Біздікін ше, менікін. Менің астында 8 комментарий, оның 7-і оңбаған, клоун. Және 17-сі манталь духиін сатам. Қошеметтеріңіз. Мінекей жақында ғана біздің бизнесмен Қайрат, бизнесмен бола тұра енді басқа жаңа деңгейге шығуда. Ол жөнінде айтып кетсеңіз, құпия болмаса? Бұның ешбір құпиясы жоқ. Негізі Алматы қаласының мәслихаты бойынша депутатқа үміткер ретінде тіркеліп, осы енді қатысып сайлауға. Соның нәтижесі бойынша Алматы қаласының мәслихатының депутаты атанды, достар. Қошеметтеріңіз. Алғашқы рет Қызық Таймс бағдарламасында депутат отыр, достар. Біздің досымыз. Сол заманға жеттік. Негізінде 4 жыл араласамыз бұл кісімен. Дос болған соң шақырған жоқ. Былай араласамыз, былай. Депутат болған соң шақырдық. Менде квартира жоқ әлі. Жігіттер, сендер олай нетпеңдер. Себебі көбісі айтады да, депутат болған соң крест болады деп. Крест емес, бұл жерде шығыс болады. Қазір адамдармен кездесіп сөйлесіп жатырмыз ғой. Осы үміткер ретінде тіркелген кезде бір айдың ішінде 58 кездесу болды да, сол 58 кездесудің ішінде 180 сұрақ туындаған. Сол сұрақтың 70%-ын біз аудан әкімімен бірге қосылып, Нұр Отан партиясының филиалымен, қалалық филиалымен кездесіп, солармен осы сұрақтарды біз шешкенбіз. 70%-ын үміткер болғанда. Ал қазір енді депутат болған соң, мысалы, келешекте көптеген сұрақтарды бір жағадан бас болып, бірге шешсек, нұр үстіне нұр болатын шығар деп ойлаймын. Бәрекелді. Тойдың Амаша. Боларынан болғаны қызық дейді ғой. Яғни бұл депутаттың тірлігін депутат болмай тұрып істеп тастаған ғой. Иә. Жарайсың. Мен депутаттыққа бизнес ретінде қараймын да, өзіме сондай KPI-ді қойып, осы жылда осынша сұрақты жауып, қандай системалық жүйелі түрде, мысалы, жол болсын, ЖКХ болсын, басқа да көптеген енді халықтың сұрақтары, халықтың ахуалдары, солардың бәрін толығымен жүйектеп, оны шешсек, бірақ та бизнесмен ретінде қарап оған.
Қараңыздар, ұзағынан депутат сияқты сөйлейтін болыпты, жа? Сөйлейтін болыпты әңгімені, жарайсың. Рахмет, рахмет, қайреке. Сіздің арқаңызда KPI деген сөзі біліп алдық. Пайдалы өнім әсері, ПВЭ. ПВЭ. KPI дей беріңіз бірақ, сол әдемірі кесіле деген. Негізінде, сіздің жалпы осы саясатқа араласып жатқаныңыз өте жақсы дүние. Бизнесмендер негізі онымен айналысқаны өте дұрыс. Бірақ біздің елімізде мынандай үрдіс бар. Көбінесе танымал адамдар, жұлдыздар, өзіне тән емес басқа дүниелермен айналыса бастайды. Мысалы, әншілер кино түсіре бастайды, әншілер бизнесмен айналыса бастайды, әншілер саясатпен айналыса бастайды. Бұның жақсы я жаман екенін білмейміз, бірақ дегенмен шағын фантазияға орын берсек. Құрметті Қайрат, егер біздің танымал жұлдыздарымыз сіз сияқты депутаттыққа үміткер болса, олардың жалпы сайлау лозунгтары қандай болады екен? Ендеше тамашалап көрейік. Кеттік сіз бірге. Сіз бұл дұрыс па, дұрыс емес пе, ұнай ма, ұнамай ма айтып отырасыз. Келістік пе? Келістік. Кеттік, ең алғашқысы. Бүркіт пен Айша. Бәрі жақсы болады. Қалай? Жалпы... Күшті лозунг. Келесі? Аха. Кентау. Аман бол халқым, халқым менің. Осылай көшеде ілініп тұрса, е? Талғаттың несі профилі күшті деген. Нағыз депутат болады. Профилі жігіт. Профилі күшті, лозунгы онша емес десеңіз. Кеттік, келесісі. Нұрболат Абдуллин, маған дауыс бермесең, сен қорқақсың. Келесісі. Нұрболат Голливуд қой. Айдана Беденова. Менімен биле. Биле. Келесі. Димаш Құдайбергенов. Маған шыңғырып тұрып дауыс беріңіздер. Тамаша. Сендер менің ініме тесе бермеңдер. Жақсы жігіт ол. Сомнение жоқ қой. Илья Ильин, елімізді көтерейік. Илья Ильин, мен ойымша алға басатын жігіттердің бірі. Намысы бар, нағыз қазақи патриот жігітте ойлаймын. Себебі көп деген енді ісімен дәлел деген жігіт. Осындай жігіттер негізі депутат болса да, саясатқа да барса да болады. Себебі ішіндегі лаулаған жүрегі, көзіндегі лаулаған оты өзіне сәйкес. Көп деген істі бітіреді. Дұрыс айтасыз. Келісеміз негізі Илья Ильин мәңгі чемпион. Келісесіздер ме? Осындай жігіттер көп болсын, себебі аз. Илья, Қайрекең, Мәкең, мен сияқты жігіттер аз қазір. Көп болсын. Сақтаңыздар бізді. Келесі. Қайрат Нұртас. Алматының түндерін жарық қыламын. Қайратты қатырыпсыңдар. Горсветтің ұраны ғой. Келесі. Ернар Айдар, мен де сөйтемін дейді. Келесі Роза Рымбаева. Көктем шақырады. Нөмір 157-ші сайлау учаскесіне мен шақырамын. Қошеметтеріңіз. Асан Пердешев. Бастысы жеңіс емес, бастысы қатысу дейді. Болғым. Болғым дейді. Сол үшін ғой айтып тұрған бастысы қатысу деп. Төрегәлі, төрегәлі. Асанды сайлаудан шығарып жөреміз ба? Креативтерің күштеген. Мінекі, үлкенге құрмет кішіге ізет дейді. Осындай бір терең мағыналы лозунг. Келесі? Дауыс интернет. Бізге дауыс беріңіздер. Интернешнл өзімізде бар дейді. Қалай біле? Дауыс интернешнл бар ма? Бар екен. 757 составы. Глубокий подпорейді ма? Глубокий. Келесі. 91. Кок аспан, жасыл ел, розовый жолдар. Мынау Голландияның растамандардың несі ғой? Голландияға келеді. Көк, жасыл, розовый. Келесі. Понти Жорабеков. Табиғат бермеген дауысты сіздер беріңіздер дейді. Бұл жаңа Асанның досы ғой, жобалап. Понтиджан Асанның досы, иә.
Понти Пилат. Понти Пилат. Келесі. Диета кезе, чё там? Наларың түрлері фактурны еген. Браз депутат боқ болғандар ғой бұл кісілер. Келесі. 91, біз депутат болсақ, қалай қарайсың? Қалай қарайсың? Қалай қарайсың? Әне, әне. Негізінде қазіргі таңда Зак атты осы топтың мүшесі жас отанының қатарында, кәдімгідей жастардың лидері атанды. Бұл да жақсы жайт. Жетістік, иә. Бұндай, мысалы, өздерінің енді хайпта болғаны, жастарды, мысалы, Нұр Отанға жинаса, бұл күшті болды, дауыстар. Иә, осындай хайптың арқасында жастардың барлығын Нұр Отанға шақырса. Деп қайталай саласың да осы жерде. Нұр Отанға шақырып, шаштарын қайтадан қараға бояп, и ортасынан сары линия жүргізесің деп. Келесі. Нұржан Керменбаев. Обама болды, мен де боламын. Қызықтаймыз. Қызықтаймыз. Біз халықты алдамаймыз, біз әртістерді ғана алдаймыз. Браво! Тамаша. Қалай ойлайсыз? Негізі қызықтаймыздың креативі мықты. Бұл жаңағы сайлау алдындағы батырлар. Оған қоса депутаттардың роликтері болады ғой, деп классикалық. Кәдімгідей түсіретін, бір халыққа әсер ететін роликтер болады, соны көріп жүрейік. Қандай болады екен? Нашар үміткер депутаттың ролигі. Көрейік. Кеттік. Махметов Аманжан Ерғалиұлы. Зейнетақыны көтереміз. Естідіңіз ба, аға, бензиннің бағасы тағы көтеріліп отыр ғой. Халық айтса, қалып айтпайды. Махметов Аманжан Ерғалиұлы. Бензиннің бағасын көтер. Қарызға жазалсақшы, мама. Тоқта, қандай қарыз? Ақшаңда кел, бастырақ. Мен осы үйде тұрам, қайтарам мен қарызды. Тоқта дейін, мысалы, сен алдында да қайтарған жоқсың қарызды. Басында қайтарма, айтар ақшы. Бауырым, мен қарызымды қайтарам. Сенесің, мама. Сенем. Сатушы сенді. Халықта сенеді. Алға, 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 алға. Махметов Аманжан Ерғалиұлы. Тек қана алға. Негізінде сіздің жалпы филантроп екеніңізді білеміз, меценат екендігіңізді білеміз. Әсіресе былтыр кәдімгідей әлеуметтік желілерді шулатқан сіз туралы бір жайт болды. Сіз өз еркіңізбен Алматы хайуанаттар паркінің, Алматы зоопаркіне апарып, қаржылай көмек бердіңіз. Қандай сомада? 100 мың евро. 100 мың евро. Осындай кезде жалпы осы цифраны естіп, бір көре алмайтын адамның сөзімен айтқым келеді. Маған бермей, малға бердің бе деген жа. Бірақ... Адамға бермейсің ба, малға бергенше деген. Әлеуметтік желіде осындай да хейтерлер дейді ғой. Көре алмайтын жігіттер, қыздар. Осындай комментарийлардың бір жүзін жазған шығар. Басқалары... Қанша ақша, сонша комментарий ғой. 100 мың евро, 100 мың комментарий. Ал негізінде не себепті бұл қадамға бардыңыз? Негізі, мен Алматы қаласының тұрғынымын. Әкешім де осы жерден, апам атам да осы жерден, балаларым да осы Алматыда туылған. Сол себептен бұл енді зообақ біз үшін қуаныш сыйлайтын мекемеде. Сол себептен осындай жайда
жаңа бір проектісін жобамызды жасау үшін қаржы керек деген кезде менің ойым сол болды көмектесу. Қай кезде 2017 жылдың? 2017 жылдың 40 ай болды. 40 ай. Мінекей. Біраз уақыт өтті. Сіз көмегіңізді бердіңіз, ал ол ақша қайда кетті? Қалай жүзеге асты білесіз бе? Әрине, бұны қадағалайтын комиссия бар. Бірақ, мінекей, сіз көмегіңізді бердіңіз, сіздерге біраз адамдар рахметін айтты. Бірақ дегенмен, осы оқиғаның басты кейіпкерлері сізге әлі рахмет айтқан жоқ. Сондықтан олар осы жарты жылдың ішінде әбден ұялып жүріп, бірақ енді тілі шығып енді айтқысы келді. Ендеше экранға назар аударайық, Қайратқа деген рахмет. Тыңдап көрейік. Құрметті Қайрат мырза, сізге үлкен рахмет. Сіздің көмегіңіздің арқасында вот адам болатып біздер. Рахмет үлкен сізге. Сіздің арқаңызда жағдайымыз күшті болып отыр. Күннен күнге жақсы болып отыр. Маймыл Арангутангұлы бұл. Сол жердің тұрғыны. Келесі рахметін білдіруші. Құрметті Қайрат Құдайберген мырза, сізге мыңда бір алғыс. Кезінде жай ғана панда едік, қазір кәдімгідей пендеге айналып бара жатырмыз. Кезінде орманда бамбу, шөп шалаң дегендер жеп жүретінбіз мал құсап. Қазір рахат. Ақша көп, игра, балық, шашлык, фуагра, халапеньо, суши дегендердің бәрін жеп жүрсіз сіздің арқаңызда. Рахмет сізге. Жатан. Қайреке, ассаламу алейкум. Сізге көп көп рахмет. Біз Уссурийский жолбарыстар 28 едік, сіздің арқаңызда 30 болдық. Сізде тигрсіз ғой. Сізбен 31. Сізде тигрсіз ғой. Рахмет көп көп. Сейфуллин жолбарысқа сәлем. Және де сонымен қатар, бұл жаңағы біздің зоопарктың қарапайым тұрғындары. Ал авторитеті мықты тұрғындары қандай күйде екен? Осы ақша берілген соң. Әне! 100 мың евроға пиджак сатып алыпты. 100 мың евроның қайда кеткенін көріп отырсыздар. Бәрекелді, Қайрат, мінекей сізді көргенімізге қуаныштымыз. Біріншіден сіздің осындай биік лауазымға жеткеніңізге қуаныштымыз, және де құттықтаймыз. Құдай қаласа, бір жылдан кейін тағы кездесіп, қауышып, осы жұмысыңыздың оң нәтижелері туралы сұхбат құратынымызға Марат, Еркебұлан, қойсаңдаршы, нормальный жапша әлі жы. Сразу депутат болған соң, сіз деп сөйлеге келісіп? Қайра, келесің, онда келесі де. Құрметті достар, құрметті көрермендер, келешекте қандай болады екенсіз, тек қана сіздерге мәлім. Мотивацияларыңызды жоғалтпаңыздар, тек қана алға басыңыздар, Алла-Тағала сіздердің үйлеріңізді нұрландырып, өзінің шапағатын сыйласын. Тек қана алға. Алға Қазақстан. Алға қызықтаймыз. Алға Қазақстан. Қызықтаймыз бағдарламасына. Бізбен бірге Қайрат Құдайберген. Қошемет еріңе. Адреналин алады жүрек тағы-тағы-тағы-да сүй Ұмыт қайғыңның бәрін болсын көзінде жалан Әуеніңді келеді және тыңдағым сен үшін бағым Сезон
ерекше сарсандықпын. Қорықпай ашуға барасын. Сені тоқтатпа, сезімнен бас тартпа, жігітім. Сенімен бір болу, сенімен бақта бұл үмітім. Ерке Бұлан, дәл қазір сахнаға менің ең сүйікті топтарымның бірі шығады. Ой, ол менің де ең сүйікті топтарым бірі. Себебі бұл топ әрдайым бізді таң қалдырудан шаршамайды. Иә, құрметті достар, сахна төрінде дәл қазір шығатын әр бір жүрген топ. Кеш Ютоба және Балер! Қарсы Міне, қараңыздаршы міне, қандай керемет, бірі сүйкімді, бірі талантты, бірі Элизат. Қандай тамаша, шапалықтарыңыз. Бәрекелді достар, ойлап қамаңыздар, Кеш Ютобы қайттан құрамын өзгертті деп. Бұл біздің еліміздегі ең, бұлайша айтқанда, үздік хип-хоп орындаушылардың бірі Балер және сіздердің қошеметтеріңіз. Және алғашқы сұрақ, құрметті Балер. Неге Балер? Кешірім өтінем, құрметті Кешью, неге Балер? Неге басқа рэп орындаушы емес, неге Балер таңдаңыз? Бұл біздің музыкалық продюсер Бағым Сатқызының таңдауы. Алдында Сеситай мюзиклына Шыңғыс біраз әндері жазып шыққан, сол кезде байқаған шығар деп ойлаймын. Яғни Шыңғыс, ал Балердің шын аты Шыңғыс, қошеметтеріңіз? Шыңғыс хан. Шыңғыс осы Сеситай мюзиклінде біраз жұмыс атқарған екен. Қандай жұмыс, не істедіңіз? Сеситай деген осында басты рөлге түскен Сеситай деген қыздың рөлін ойнайтын, сомдайтын қыздың рэбін, және де Камшат Жолдыбаеваның рэбін. Сол екеуі мен. Суалала еще саундтрек сол үшеуін жазды. Бәрекелді. Не деген серьезный әңгіме? Шымкентский. О, Шыңғыс, сен Шымкенттенсін ба? Қай жерінен? 11-ші микрорайон. 11-ші микрорайон? Ал мұна жағыңызда, мұнау жобалап 11-ші микрорайондағы жігіттердің суреті бұл мына жерде. Бұл Бенджамин Франклин доллардағы. Франклин. Қолында стволмен. Ақша өмірді басқаратын бағы. Анауши, ол шынтаға шын кірекен қой. Жақындағына шыққан өздеріңіздің жаңа тректерін Суалала Кеш Ютобына бір жаңа дем берген сияқты. Менің ойымша бұл жерде Балердің де үлесі мол. Қалай енді, яғни Кеш Ютобының стилінің өзгеруіме болашақты, әлде қалай? Бұл жайғана эксперимент пе? Трендті болға тұрсамыз. Сондықтан мүмкін келесі трендті қандай хит болады. Оны жаңағы жалпы көзғараспен байқайтын боламыз, әлемдік хиттар қандай стилде болып жатыр екен деген сияқты. Элизат, сіз не дейсіз? Сізде қосып қойыңыз, айтатын сөзіңіз бар ма, үлесіңіз? Ешкері ол бәрі. Ешкері бәрі. Ешкері деген сөз тіпті өзінің лексиконына да еніп кеткен сияқты. Көбісі біледі, бірақ дегенмен білмейтін көрермендерде бар. Бұл не ешкері дейтін? Ешкері. Лезгері. Қайдан шықты, неге, кім ұсынды? Басында Lil Pump деген рэпер Лиз Гиритте қолдам жүретті кино Эскейтед болды. Эскейтедден соң біреу
ішкере деп сайлау бексет айта салып, со мен хит болып кетті. Мен негізі бэк жазуға кіріп баратқам. Сол әнді жазып біткеннен кейін кірген кезде біз әндетіп сөйтіп айтамыз ғой, рэпті мысалы іштеме түсінбейміз, импровизация жасап жатырмын, болмай жатыр, шықпай жатыр. Сосын балер айтты: "Эля, ішкере деп айтшы" деді басында. "Любой жеріне айта сал" деді. Сосын мен кірдімде бір рет "Ішкере" деп сұрадым, сосын айтты: "Ішкере" деп айтқан рэперлер айтады ғой деді. Сосын ол не деп сұрап айтып едім, "Айтшы ішкере" деп деді. Сосын "Ішкере" деп айта салып едім, сонымен солай қалып кетті. Кім білсін хит боларынды деп. Айта салдың хит болып кетті. Айта салдың, иә. Міне. Бірақ байқап отырсаңыздар, негізі "Ішкерені" соңынан алдына қарай оқысаңыз, "ерекше" деген сөз шығады. Яғни топта ерекше, әндерде ерекше, қошеметтеріңіз. Жаңа ғана өзіңіз айттыңыз, енді әннің кез келген жеріне, кез келген бөлігіне "ішкере" деген сөзді қосып жерсеңіз, не болады? Хит боп кетеді дедіңіз, хит боп кетеді. Яғни дәл осы тұжырымды барлығымыз бірге дәлелдеп көрейік. Иә, осы тұжырымға сүйене отырып, біздің авторлар шағын эксперимент жасап көрді. Ендеше тыңдап көрейік, "ішкере" әртүрлі әндерде хит бола ма екен, болмай ма екен, тыңдап көрейік. Кеттік. "Ішкере" келесі. "Сен аман бол, ішкере" деп. "Сен аман бол, ішкере" жалғастырақ. "Ішкере" деп шақырсам, шықпа үйіңнен. Мынау күшті. Соңғысы күшті болды. Мынау әдем түсті. "Ішкере" деп шақырсам, шықпа үйіңнен. Бірақ солай ғой, ә? Әдем түсті ғой. Осыған қалдырайық. Қосылып отырыңыз, кәнеке бірге. Кеттік, келесі. "Я рисую на асфальте белым мелом слово. Ішкере". Ну да, керемет. "Ішкере". Негізі Марияның айтқан сөзі сондай болған. Келесі. Кәне. Әкесі оның ішкере. Болды, осы соңғысы болды, тамаша, керемет. Ендеше құрмет достар, мінекі дәл қазір қызықтаймыз бағдарламасының ұжымының атынан сіздерге шағын сыйлық десек те болады. Пародия. Егер дәл осы ән әскерде орындалатын болса, қалай болады екен? Тамашалайық, кеттік. "Әскерде" бұл балер емес, және де кешу емес. Әскердің жігіттері хайп дегенді білмес. Маңызды борыш өту үйден алыс қалады. Маңызды таза етек балшық болса далада. Air Jordan киюге бізге болмайды. Әрдайым бірес fresh уақытты кешікпеш. Енді болмағанша кеш, шылымды сен шекпеш. Біз қазақтың ұлдары, давай жолымнан кеш. Таңда пальтомен киіну тез, таңда каша жүгіру экшен. Бұл спешл, не демекшісімен. Бұл әскери өмір, it's my profession. Семіз болма, сенсеніз болма. Азып ал уақыт барда, есім барда. Қасыңда болмайды мамаң, мамаң. Ұялмасын сенің папаң, папаң. Семіз болма, сенсеніз болма. Азып ал уақыт барда, есім барда. Қасыңда болмайды мамаң. Әрі бері бері әрі
осында сағынасың үйде отырған анаңда әскерге кел бауырам қашуың керек емес нағыз еркек болып шығасың бұл саған менен кеңес сен мүлде қорқпа байын кім шақырса өзіңе қарасай не көдің болмасай әскерге тартылсай біз секілді болсай тек әскери өмір жігітке сай ламборгини бугатти емес біздер қызығатын біздерге керегі танк мартира менен граната автомат пен пулемет самолет ұшады аспанға әскерге дайын бол сен жетем десең арманыңа қорқақ болма сен қорқақ болма бой көтер көзіңді аш сен артқа қара қоянды өтереді қамыз қамыз жігітке керегі намыс намыс қорқақ болма сен қорқақ болма бой көтер көзіңді аш сен артқа қара жігіттерге керек намыс намыс шыныңды айтшы do you wanna әскер қалай болды ұнады ма әскердегі Керемет, күшті. Қай жері ұнады? Қай жері ұнады? Пол жуған ұнады. Әр бер жұрт деген жер. Жоға, ана, әскердегі ұнады. Жалпы клиптің толығы мен әскерде болды ғой. Маған бәрі ұнады, мысал, әскердегі сол ағалар біз солай жүр. Билеп жүрген жоқ. Ол інілерің ғой. Сізге қалай? Лепс мырза. Керемет. Өте қатты. Особенно пол жуған жері қатты. А рэп оқыған жерше қалай жалпы сіздің флоуға, сіздің жалпы стиліңізге келе ме? Оны айта алмаймын енді. Жаңа Бали саған текстің бәрін жазып берді. Қайтадан жоғалтып алдың ба? Әзілге жолама деп айттым ғой жаңа. Ән айтып жүре берді. Бәрекелді құрметті достар, Кеш Ютубы және Балер. Сіздерге рахмет, Балермен және Кешюдің жалпы бірге болса да, бөлек болса да, сіздердің шығармашылықтарыңызға табыс тілейміз. Бізді тағы жаңа-жаңа туындыларыңызбен қуантады деген үміттеміз, тіпті онда күмәніміз жоқ. Сіздерге сәттілік, қызық таймысқа келіп тұрыңыздар, өмірлеріңізде қызық көптен болсын. Иә, әндерді сіздер шығарудан жалықпаңыздар, біз сіздерді қонаққа шақырудан жалықпаймыз. Кешюдің және Балер.
Шудимис, бәріні керегі хат, хат маңызды емес, Қызықтан шақырады, көлермен бақырады, бұл жерде Ламборгини, Бугатти, қайдағы трактор, е бой! Я, сұлай! Достар, араптасайм хабар арнасында қызықтаймызды тамашалаймыз! Қазақтың тойы бітпесін, тағдыр қоймасын, өктесін, мүмкін қазақ болғасын, шығар ертең бір жақсылық күтесін. Ағайын тума жүздесіп қуанышты сәтте, тағдырымыз көзін ашпасын, той дұман сәтте. Келін алу бала той, тек қазақтан дара той, қыз ұзату сырға салу туған күн қуаныш той. Той қазақтың қазынасы деп бекер айтылмаған, бұл қазақтың тойы қалмаған қатарынан. Тойға барғым келеді, Тасып жақтырып еге Қазақтың салтын ұстанып жүрген қазақтарым Тарқамасын әрқашанда қуаныш той базарын Бәрі де қазаққа орта той Жақсылықты тілеген қазаққа сай орта ғой Түсі жүр алмайтын аман болса қандастарым Тойы тарқамаған қазақтың әрке жоғары абыройы беу Тойға барғым кел Достар, қызық таймс бағдарламасында заманауи айдары. Бұл айдарда біз сіздердің назарларыңызға еш жерде естілмеген, еш жерде айтылмаған әндер мен орындаушыларды ұсынамыз. Ендеше,
қадірменді достар, алғашқы рет сахнада Дархан Жан. Қарсы алыңыздар, заманауи қыз. Дархан Жан, назарларыңызда. Кімді таңдап кешімді өткіздім, кімнің айтқан сөздеріне ердім. Түні бойы көшеде алыстым, білмедім қай жын саған жабысты. Өмір ағай сезім жалы көні күрші білші. But some show Құрметтеріңіз, достар, сахнада Дархан Жан! Дархан Жан! Құрметтеріңіз, алғаш рет сахнада! Тамаша, керемет ән! Рахмет, рахмет! Жарайсың! Ұнады ма, қалай, көңілдеріңізден шықты ма? Рахмет, рахмет! Құрмет, достар, біздің ойымызша негізі... На елде, халықта талай-талай таланттар бар. Біздің мақсатымыз соларды ашу. Сондықтан қадірменді көрермендер, қадірменді дарын иелері, егер сіздердің авторлық әндеріңіз болса, заманауи әндеріңіз болса, біздің Инстаграмға хабарласыңыз. Біз сіздерді күтеміз. Қазақ Таймс бағдарламасының есіктері барлығына да ашық. Сонымен, Дархан, негізінде біздің жалпы бұл жаңа айдарымыз заманауи деп аталады. Сондықтан сіздің әніңіздің де аты заманауи қыз. Менің ойымша айдардың премьерасында сіздің әніңіздің орындалғаны бекер емес. Жалпы бұл ән кімге арналған? Заманауи қызға. Не деген жауапы? Иә. Күшті. Кімге арналған заманауи қызға? Байзаковаға емес. Кішкене қобалжып тұр, Дархан. Жалпы бұл ән қалай жазылды? Бұл әннің
қайырмасы Шымкентте пайда болған. Бір мақсат деген досымды үйінде отырып, кеште гитара тартып отқан кезде, бір төрт аккорд ойға келе салды да, осы заманауи қыз деген сөз, аузынан шыға салды да, үстіп ұйқасып кетті. Содан кейін Алматыға келіп, қалған куплеттерін. Иә, куплеттерін жазып, жарты сағатта куплетті жазып, осындай ән пайда болды. Жарты сағат па сонда? Жарты сағатта. Жарты сағаттың ішінде. Жарты сағат плюс Шымкент. Мінекей, табыстың формуласы осы, достар. Құрметті әріптестер. Шымкентке барып келсеңіздер болды, жарты сағаттың ішінде өлең шығара бересіздер. Түркістанға барсаңыздар 15 минут максимум. Құрметті әріптестер, достар. Негізінде өзіңіз қай жердің тумасысыз? Мен Алматыда туып өскем. Бұл әнді шығаруға не себеп болды енді? Заманауи қыз сізді анау жаңа айттыңыз ғой, сүйреттерімен алдайды деп, алдап жүрген кездері болды ма? Бұл өлең 4 жыл болды бұл өлеңге негізі. Аха. 4 жыл бұрын Instagram деген әлеуметтік жерде өз популярность набирала. Яғни бұл өлең осы әлеуметтік желілерде, Инстаграмда отыратын қыздарға арналған ғой сонда, иә? Изначально да, было так. Басында. Басында солай болған. А одан кейін кімге ауысып кетті? Одан кейін қайырмасы басқа жерге бұрылып кетті негізі. Қайда? Қайда? Енді әнді тыңдасаңыз түсінесіз. Онда тыңдайық, түсінейік, құрметті достар. Түсіну керек екен. Жалпы сізге қандай қыздар ұнайды? Қарапайым, иә, өзі сыпайы. Боянатын, боянбайтын? Оған көңіл бөлмеймін негізі. Жан әдем болса. Жан әдем. Бәрекелді. Жіберді мына. Құрметті қыздар. Жан әдемі көзі бір көзінде жерде болса, таныса берейін деп тұрсың сен, жан әдемі деп. Құрметті қыздар, құлақтарыңызға алтын сырға, дарханға мінекей осындай қыздар ұнайды екен. Ал бізге осындай керемет әндер ұнайды. Құрметті достар, қошеметтеріңіз. Заманауи айдарында жаңа орындаушы, жаңа ән Дархан Жан. Иә, болашақта жаңа әндер сізден тыңдаймыз деген ойдамыз. Қызықтаймыз бағдарламасында. Дархан Жан, қошеметтеріңіз. Рахмет. Thank you.
тағдырым сенің енді қолында. Мені сағынба, сен сағынба. Қызықтаймыз, мен алдандым. Жымайып маған қараса, жылулық сезім әрдайым сезілет. Бағыма менің жарасан, қуанышқа батып ойларымда сен. Қайда, қайда сен іздеп, махаббаттың бұлағына малыным. Қайда, қайда сен іздеп, құшағыма келші жаным. Сені сүйем жын жүрегім. Сағыныштан салып ән,
Құрмет достар, бүгіндікке қызықтайыз бағдарламасы аяқталды. Көңілдеріңізден шықты деген үміттеміз. Бір сағат бойы істелінген жұмыс барлығы да сіздер үшін болады. Сіздермен бірге әдеттегідей Мырзабек Ергебұлан, Орал Ғазим Марат және Шот Бэнд. Келесі аптада кездескенше, сау болыңыз. Осы ұранмен кездескенше достар.